Елбасының цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында Нұр Отан партиясының бастамасымен Мерке ауданында IT сыныбы ашылды. Оқу инновациялық технологияны меңгеруге жас таланттардың білімін арттыратын IT сыныпта оқушылар инженерлік, математика, робототехника және түрлі модель бағытындағы жобалар жасайтын болады. Іс-шараға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұрлан Дулатбеков, ұстаздар және оқушылар қатысты. Үміт балалар мен жасөспірімдер сарайында ашылған IT-сыныпта білікті мамандар оқу инновациялық технологияны меңгеруге жас таланттардың білімін арттыратын түрлі байқауларға дайындайды. IT-сынып заманауи құрал-жабдықтармен жабдықталған. Мұнда жыл соңына дейін 8-16 жас аралығындағы 1200 оқушыны қамту жоспарланып отыр. Бұл мектепте биыл IT-сыныптар ашылатын болады. Бүгін біз орталықта 1200 баланы биылғы жоспар бойынша қамтитын. Осылай жаңа сыныпта ашып отырмыз. Сондай-ақ оқыту жүйесінде білікті мамандар үшті модельдеу және түрлі бағдарламалар бойынша оқушылардың білімін жетілдіретін болады. Танда біз үшін бұндай кездесулер, бұндай жаңағы өңірлерге барып, осындай қалдың, жұрттың, халықтың қалау-қалау білу өте маңызды. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұрлан Дулатбеков Меркі өңірінің тыныс-тіршілігімен танысып, ауданда атқарылып жатқан игі істерге оң бағасын берді. Келбет Шамши, Еркін Жасыбаев, жаңалықтар қызметі.